Хабарымызды жалғастырамыз. Облыс аудандары мен қала мектептерінің 60 оқушысы Олимпиада үміті мерекелік шарасына атсалысты. Көңілді акцияны кеден қызметтің полковнигі Қайсар Малғаждаровтың қайырымдылық қорының өкілдері өткізді. Бірінші маусым халықаралық балалар күніне орай өткізілген мерекелік шараға спортты жандарына серік еткен жастар жиналған. Бұл жерде олар спорттың бірнеше түрі бойынша өз өнерлерін көрсетуде. Бірі былғары қолғап киіп жұдырықтаста, енді бірі ауыр зіл темірді бойларынан асыра көтеруде. Акцияны ұйымдастыруда көздегеніміз жасөспірімдерді спортқа баулу, дейді Қайсар Малғаждаров атындағы қайырымдылық қорының атқарушы директоры Бақытжан Самиева. Қайсар Малғаждаров менің інім, кішкентай басынан кіші жасынан спортпен айналысқан. Бірақ та енді өмірі қысқа болып, о дүние көп кетті. Біз енді туыстары, жолдастары осындай фондта ашып, балаларға жақсы-жақсы жұмыс істейміз деп ойымыз бар. Ертең осы балапандар үлкен жетістікке жетеді деген сенімдігім бар. Облыс аумағында осымен екінші рет жалауын желбіреткен шараға өңір аудандарынан келген балалар да қатысуда. Солардың қатарында Уәлиханов ауданының үміт командасының мүшесі Темірлан Боранов та бар. Мен Уәлихан ауданынан Кішкенекөл ауылынан келіп тұрмын. Бізге мұнда интернаттан экскурсия жасады. Біз мұнда өте көп көрдік. Мен өскенде мұнда оқығым келеді. Шараға қатысқан 67 кіншеке кеден қызметінің полковнигі Қайсар Малғаждаров жайлы естелік кітаптар табысталды. Акция соңы концерттік әншашумен жалғасты. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.